Құрметті Telegram каналын тамашалаушылар, жаңа ғана Каспи'де 42.500 теңгені қайтару функциясы қосылды. Қайталап айтайын, яғни бұл функция жалпы кім төтенше жағдай кезінде заңсыз, былайша айтқанда жұмыс істеп жүріп 42.500 теңге алып қойды, солар енді қайтару керек. Сондықтан міне платежі деген жерге кіреміз. Платежіға кірген кезде менюді қарап жатқандан гөрі міне возврат деп теретін болсаңыз, возврат социальной помощи дейді и автомат түрде шығады. Продолжить-ті басасыз, к оплате, яғни карточка номерін сол Каспи Голдтан снятие болады. Все, оплата жасайсыз, чекті сақтап қоясыз. Түкте де қиын түгі жоқ. Ал енді мына жерде өзге адамның үйін жазуға келмейді. Әркім өзінің шотынан төлем аударым перевод жасауы керек. Солай. Және де енді Халықбанк Қазпоштадан да өткізсеңіздер болады. Осы уақытқа дейін мен реквизит жібердім. Енді банкке барам десеңіз, ал енді Каспи банкпен үйден шықпай-ақ осылай істеуге болады.